Ассаламу алейкум, урматту мусульман бертуғандар. Барыңыздарға Аллахтың саламы тыныштығы берекесі болған болсын. Мен сіздерге аябай қызықты бір мағлұмат жөнінде айтып беруіні тура көрдім. Өзіңіздер байқағандай оң тарауында жаңғақ құрты. Бұл құрт жаңғақтың қабығын өзі бата тұрғандай қылып, тежіп, ішіне кіріп, тегіс ылғауай барын жей бастайды. Құрсағы жырылғыша жеп, ақыры тойғанын сезеді. Қайра тешік арқылы шыққан әрекет қылып, бірақ семіргенінен ұлан шыға албай қалады. Ішіндегі жаңғақты құрт жеп түгеткіше, жаңғақтың қабығы да құрғап, таштай бекем болып қалады. Аны тешіп қайра кеңейтуге де жарамай қалады. Бір ғана айласы қайрадан арықтап, бұл жаңғақтың қабығынан шығу. Күндән күнге тамақтың жоқтығынан арықтаған құрт ақыр аяғында қабықтан шығады. Бірок мезгіл алмашып, кеш күз келіп, құрыған жаңғақ қабығынан башқа еш нәрсе қалбағанын аңдайды. Адамдардың кейбірлері де құрт сымал болушат екен. Мал мүлік топтойм деген ой менен бір топ жылын дүниенің артынан өткізіп, емі бұйырса мал дүйіні менен рахаттанып жашайын десе еле, өмірінің кеш көзі ешақ келіп, же болбосо орылар менен алпырышчу қыш күтіп тұрғанын сезеді. Замандаш, учуруңду баалай билип, азыркы багыңды канимет деп бел. Курттай болуп куруп калба.